қазақын білмеймін, Қазақстанға оқуға барғаннан кейін қалай қазақтармен сөйлесемін. Өзім. Енді онда бір халық болып кеткен Қарақалпақта, онда кім Қарақалпақ, кім өзбек, кім қазақ екенін ажырата алмаймыз. Сол сіздің айтқаныңыз ділі бойынша біз ажырататымыз. Оның санасы бойынша, оның сөйлеу мәнері бойынша, ой талғамы бойынша. Тіл өйткені тек қана ойды сыртқа шығару құралы емес, ол сананда тәрбиелейтін ұйытқысы болып есептелмейтіндіктен, сол сөйлеп отырған кезде кімнің қазақ екені, кімнің қарақалпақ екені, кімнің өзбек екендігі байқалып отыр. Егер кішкене бөсіңкіреп сөйлеп отырса, мақтандырып қарақалпақ екен деп ойлаймыз. Кішкене ақ жарқын мінезбен, ақ көңілмен сөйлеп отырса, өзінің бар ойнайды, ол қазақ мінез екен деп айтамыз. Енді біреудің артын қарап, үндемей, тымсырайын қарап, артын бағып, соңын күтіп отырса, бұл